Сәлеметсің бе, Әли? Қазір бізде жаратылыстану сабағы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мен және менің отбасым. Отбасы дегеніміз не екен? Отбасы бұл бірге тұратын жақын туыстар, сыйластығы жарасқан берекелі орта, отанның шағын бөлшегі. Отбасының әрбір мүшесі бір-біріне қамқор болып келеді. Отбасы бұл. Отбасы деген саған ең жақын, ең қымбат адамдар. Отбасыға кімдер жатады екен? Отбасыға әке, отбасының тіреуі, ана, отбасы, ошағы, бала, ата-ананың перзенті, ата, баланың, ата-анасының әкелері, әже, баланың ата-анасының анасы. Ата мен әже немере үшін қымбат жандар. Осы жандар отбасы мүшелеріне жатады екен. Тағы да қайталап айтайын. Әке, ана, бала, ата, әже. Бұл отбасы мүшелері. Енді сенің дәптеріңдегі тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырмаң, сен кіммен тұрасың? Отбасындағы адамдарды еркелетіп ата. Мысалы, анаңды анашым деп еркелетесің, иә? Әкеңді қалай еркелетесің? Атаңды, ағаңды, әже, әпкелеріңді қалай еркелетіп атауға болады екен? Ойланып көрдің бе? Ойланып көре ғой. Мысалы, ананы анашым дейміз. Әкені әкешім дейміз, е? Атаны аташым дейміз. Әжені әжетайым дейміз. Ағаны ағатайым, әпкені әпкетай дейміз, е? Жақсы, енді суретті қара. Екінші тапсырмада. Нені отбасы мүшесі деп атауға болады? Кімнің жасы үлкен, ал кімнің жасы кіші екенін салыстыр. Былай айт. Атамның жасы үлкен, ал әжемнің жасы кіші. Енді әже не деп атамыз? Әже үлкен, ал анам қалай деп айтамыз? Әжемнің жасы үлкен, ал анамның жасы кіші деп айтамыз, е? Немеренің жасы кіші, ал атамның жасы үлкен деп айтамыз. Жақсы, өте дұрыс. Суреттегі заттардың отбасы мүшелерінің қайсысына қатысты екенін айт. Мына жерде біз көзілдірік көріп тұрмыз, е? Таяқша, доп, содан кейін көйлек, фотоаппарат, доп, қуыршақ, е? Осы мүшелер кімге қатысты екенін өзін ойланып жауап беріп көр. Мына жерде тағы да бір қызықты тапсырма тұр. Бұнда фотоальбом жасау керекпіз. Ең басында мен дейді, өзіңді саласың суретін, содан кейін аға, әпке, көке, әке, ана, тәте, ата, әжелеріңнің бейнесін салып, сызықтармен қосып көрсетуің керек. Келесі тапсырмада мақалды оқып, мақалдың мағынасын қалай түсінесің? Соны айтып көресің. Және мақалды жаттап аласың. Қане бірге оқып көрейік. Ағайын көп, ана біреу. Отбасында қанша адам бала болса да, барлығының анасы біреу ғана болады екен. Біздің анамыз жалғыз. Біз оны жақсы көруіміз керек, сүюіміз керек, сыйлауымыз керек. Өйткені біздің анамыз әрбір адамда жалғыз ғана ана болады екен. Бір ғана ана болады.
Жақсы Әли, бүгін біз сенімен отбасы, менің отбасым деген тақырыппен таныстық. Берілген тапсырмаларды дұрыс, мұқият орындайды деп ойлаймын. Келесі сабақта кездескенше сау саламат бола ғой.